Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі. Студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгінің басты жаңалықтарымен таныс болыңыздар. Еліміз бойынша тұңғыш рет техникалық реттеу және метрология саласының мамандарына арналған семинарлар өтуде. 14 бағыт бойынша жүргізілетін шарада 1300-ден аста мамандар кәсіби біліктілігін арттырмақ. 42-тің 24-ті күні Құрбан айт мейрамына орай облысымыздағы мешіттерде сағат 7-ден 40 минут өткенде айт намаз оқылады. Содан кейін барып қана құрбан шалынады. Сыбаға бағдарламасына қатыспағандарға субсидия бөлінбейді. Облыстық әкімшілікте өткен жиын барысында аймақ басшысы осындай мәлімдеме жасады. Ал бағдарламаға мүлдем қатыспай немесе ет тасымал бойынша төмен көрсеткіш көрсеткен аудан әкімдері қатаң сынға алынды. Бұл отырыстың басты сауалдарының бірі ірі қара мал шаруашылығы болды. Мамандардың айтуынша, жалпы облыс бойынша осы уақытқа дейін бірнеше мың басқа арналған 6 мал бордақылау алаңы салынып, сыбаға бағдарламасы бойынша 25 мыңға тарта ірі қара мал басы сатылып алынды. Жыл басынан бері өңірде жүзеге асырылып жатқан жоба аясында сырттан 2 мыңнан астам асыл тұқымды мал басы әкелінген. Бұл барлық аудандар емес, тек Қарқаралы, Жаңарқа секілді аудандардың ғана еншісіне тиесілі мәлімет болып отыр. Енді алдағы уақытта облыс көлемінде 400 тоннаға жуық ет өнімі экспортқа шығарылмақ. Айта кету керек, Нұра ауданында жоба іске асырылып жатқан кезеңнен бастап, шетелдік селекторлардан бірде-бір асыл тұқымды мал сатылып алынған емес, бірақ та оларда бұған барлық жағдай жасалған. Сондай-ақ жыл соңына дейін тағы да Бұқар Жырау ауданында 3000 басты бордақылауға арналған алаңдар салынбақ. Ал координациялық комиссия болса, ірі қара мал басын көбейтуге арналған Абай ауданындағы Сарыарқа жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жобасын қаржыландыруды мақұлдады. Дегенмен де бұл сала бойынша әттеген айлар да айтылмай қалмады. Аграрлық несие корпорациясы филиалының директоры Абзал Ертіспаевтың айтуынша, кейбір әкім қаралар жоба бойынша жұмыс істеуге мүлдем құлықсыз. Нет желания работать. Жергілікті жерлердегі әкімшілік адамдарының жұмыс істеуге жобаны дамытуға мүлдем құлықтары жоқ. Десе де біз бірнеше рет осы жоба бойынша сала бойынша оқыту семинарларын өткіздік. Ал қорытынды есеп беру кезінде қағаз жүзінде бәрі де жақсы деп көрсетілген. Шын мәнде бұл бағдарлама туралы жергілікті халық тіпті білмейді. Абзал Ертіспаев осылайша жиын барысында жұмыс істемейтін әкімдердің тізімін жыл соңында жариялаймын деді. Ал ауыл шаруашылық басқармасының мәліметі бойынша өткен 2011-2014 жылдары аралығында сыбаға бағдарламасы бойынша жергілікті мал шаруашылық қожалықтары 23 мыңнан астам ірі қара бас малын сатып алған. Бұл өткен жылы жоспардың толығымен орындалғанын көрсет. Бірақ бұл қарқын биыл төмен. Управление сельского хозяйства акимам районов. Аудандар мен ауыл әкімдеріне, шаруашылық басқармаларына аталған жобаны жоспардағыдай орындалуы туралы тапсырма беремін. Осы саланы кенжелетіп, артта қалдырмай, барлық іс-шаралар дер кезінде орындалсын. Мал шаруашылығы саласының ақсап жатқан тұстары да жетерлік. Алқалы жиынның отырысы жауырды жаба тоқымай, көрер көзге түсіп тұрған кемшіліктерді дер кезінде жою қажет деген шешіммен аяқталды. Әкім қараларға берілген тапсырмалардың орындалуы да өңір басшысының назарында болатыны ескертілді. Меруерт Балкиева, Олжас Қаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Елімізде алғаш рет запастағы әскери қызметкерлері оқу жаттығудан өтті. Спасск алаңында шатыр тігіліп, запастағы полицейлер 15 күн бойы дайындық жүргізді. Олар төтеден шыққан жауға қарсы тұра алатындарын дәлелдеуге тырысты. Жаңбырлы күні жазық далада бір-бірімен шауылдасқан сарбаздардың жаттығуымен тілшімізде танысып қайтқан еді. Қаз-қасты келген бұл шатырлар запастағы әскерилердің жазық даладағы жалғыз панасы. Тамақ ішіп, соғысуға жуынып, киім ауыстыратында осы жер. Әскердегі қатаң тәртіппен олар 15 күннен бері танысып жатыр. Кез келген уақытта командирлерінің дабылын қабылдап, жүгіруге де әзір. Одан бөлек запастағы әскерилер түрлі техникамен танысты, алыстан дәлдеп көздеуден де өтті, оқытқа да қарсы тұрды. Бұл еліміздің әр азаматының білетін міндеті дейді қызметкерлер. Әскери полиция офицерлері құрамы алғы мақсат талаптарын толық орындай, және біздің запастағы сарбаздардың әскери дайындығымызды ұштандыра, тәжірибемізді жоғарғы кәсіби түрде түсіндіре алды. Барлық жағдай, барлық мүмкіндік толығымен жасалған, жасақталған деп өз көзқарасымен айталам. Запастағы әскери полициялар үшін алғаш өтіп жатқан оқу жаттығу курстары оң нәтиже берген секілді. Мұндай іс-шара патриотизм мен жауапкершілікті талап етеді дейді қызметкерлер. Гүлназия Мирханқызы, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Еліміз бойынша техникалық реттеу және метрология саласында біліктілікті жоғарылату семинарлар ұйымдастырылуда. Кең көлемде тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған бұл жоба мамандардың аталмыш салалар бойынша кәсіби біліктілігінің артуына мүмкіндік береді. Мемлекеттік индустриалдық инновациялық бағдарлама аясында ұйымдастырылған семинарда еліміз бойынша 1300-ден астам қызметкер оқытылады деп жоспарланып отыр. Ұйымдастырушылардың айтуынша, 5 күндік семинарды өткізудегі басты мақсат әртүрлі деңгейдегі мамандардың білімі мен біліктілігін жоғарылату. Яғни, қатардағы қызметкерлерден бастап инженерлер мен менеджерлерге дейінгі еңбеккерлердің жұмыс қабілеттілігін арттыру болып табылады. Еуропалық одақта көрсетілген барлық құқықтар мен нормативтер осыдан 30 жыл бұрын қабылданған. Ал біздің елімізде бұл тек бүгінгі күні ғана енгізіліп жатыр. Сондықтан да жас мамандардың аталмыш оқылымнан халары көп. Бұндай семинарлар мамандардың, әсіресе жас мамандардың біліктілігін артуына үлкен үлес қосады. Және де қазіргі заманда бұл техникалық интеграциялық үрдіс үшін, сонымен қатар Қазақстанның дүниежүзілік сауда ұйымына кіруіне байланысты осындай семинарлар жиі болу қажет деп ойлаймын. 5 күнге созылатын семинар жұмысы еңбек біліктілігі бойынша 14 бағытта жүргізілмек. Ол техникалық реттеу, стандарттау, сертификаттау және еліміз бен Еуразиялық экономикалық одақтың техникалық регламенттеріне қоятын талаптары секілді бірнеше ірі мәселелерді де қамтып отыр. Лекция оқушылар білікті, тәжірибелі мамандар. Олардың айтуынша, Қазақстан дүниежүзілік сауда ұйымына кіргеннен кейін мамандар да халықаралық стандарттар талабына сай болу қажет. Мы считаем, что это будет очень полезно. Бұл біздің отандық өндірушілеріміз үшін өте пайдалы болады деп есептейміз. Себебі бұндай оқыту семинарлардың беретіні көп. Бұны ағымдық жүйе деп атауға болады. Қазір әрбір облыстарда өткізіліп жатыр. Аталмыш оқыту семинарлары отандық тауар өндірушілерге көп септігін тигізбек. Өнім сапасын арттыруға бағытталған жұмыстар алдағы уақытта өз жемісін береді деп күтілуде. Қазақстан стандарттау және сертификаттау институтының қарағандылық филиалының өкілдері алдағы уақытта дәл осындай бағыттағы шаралар тоқтап қалмай, жалғасын табады дейді. Меруерт Балкиева, Олжас Ғаббасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. 42-тің 24-ті күні Құрбан айт мейрамына орай облысымыздағы мешіттерде сағат 7-тен 40 минут өткенде айт намаз оқылады. Содан кейін барып қана құрбан шалынады. Бүгінде мал соятын орындар қала әкімдігімен келісе отырып бекітілген. Мұсылмандар мерекесінің өткізілу рәсімі жайында мәселелер баспасөз мәслихатында мәлім болды. Әрбір жағдайы келетін отбасына немесе жеке адамға құрбан шалу сүннет болып саналады. Мал шалғанда толығымен садақаға берсе, ол ең үлкен сауап. Әйтпесе малдың үштен бірін садақаға, бір бөлігін жақын жуына, бір бөлігін өз отбасына да алып қалуға болады. Ең бірінші мал сойылғанда ниет тек құрбан шалуға ғана арналу керек. Егер адам ойында басқа да мақсаттар болса, ол құрбан болып есептелмейді. Мұсылмандар мерекесі 3 күн бойы аталып өтеді дейді имамдар. Осы 3 күннің ішінде 3-ші күннің күн батысына дейін құрбан шалынатын болса, ол құрбан болып саналады. Егер де одан кешірек шалынатын болса, ол құрбан болып есептелмейді. Айт намаздан бұрын шалынған құрбанды құрбан болып саналмайды. Қаламыздағы 3 мешітке құрбан шаламыз деп 1000-ға жуық азамат өтініш берген. Ал биылғы жылы әкімшілік жағдайы төмен 120 отбасыны көрсетіп отыр. Мешіт қызметкерлері жылдағы әдіспен осына отбасыларға сойылған малдың етінен таратады. Әкімшілік Көкпекті елді мекендегі Алтын Сайлау коммуналдық базарында және қаламыздағы Арай кезет кәсіпорнында құрбан шалуға арнайы орын белгілеген. Сондай-ақ союға қажетті жануарлар да сол жерде сатылады. Негізі құрбандық малға қой, сиыр, ешкі, түйе мал. Мен осы төрт түрлі малдан құрбандыққа жарайды. Қой мен ешкі бір адамға, түйе менен сиыр 7 адамға дейін. Айт күндері халық туысқан таныстардың үйіне айттап барып, қуанышты еселесе, игі істер істесе де үлкен сауап болады. 24 күні айт намаз оқылса, келесі 25 күні облыстық орталық мешіттің жанында кигіз үй тігіліп, ұлттық ойындар ойнатылады. Шара аясында кигіз үйде көпшілікке арналып, айттық дастархан жайылады. Жаңабек Нарев, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрбан айт мерекесі мен құрбандық шалу мәселелері бүгін тікелей эфирде шығатын бағыт бағдарламасының тақырыбы болады. Бағдарламаны 20:30-да бірінші Қарағанды телеарнасынан тамашалай аласыздар. Сұрақтарыңыз болса 56-75-54 телефоны бойынша қоңырау шалыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество.
вакцинация против инфекционных заболеваний – очень необходимое дело. Проведение вакцинации сохраняет здоровье молодых, особенно детей. Очень важно помнить родителям, что необходимо проводить профилактические прививки. Бояться этого не нужно. А если даже в легкой форме заболевает, то осложнений, опасных для жизни, никогда не бывает. Строго обязательно проводить профилактические прививки для того, чтобы не было проблем со здоровьем нашего начинающего жить поколения. Пройти обязательную необходимую вакцинацию. Вопросов буду не буду, не должно быть. Вот советская система вакцинации, мы же все выросли в этом, мы все получили прививки, она самая действенная, самая результативная. И надо не бояться и обязательно защитить детей. Вы не имеете права подвергать своих детей такой опасности. Баласы сал ауруына шалдыққан ана қайырымды жандардан көмек сұрайды. 11 жасар Итиана өздігінен тұрып, өзгелерде жүре алмайды. Қолаяға сіресіп қалған сәбейін 10 жылдан бері шетелде емдеп келген. Емнің дауасы да табылған. Бірақ отбасында соңғы шипаларға қаражат жоқ. Оларға қытайлық дәргерлер 1,5 миллион теңгеге ота жасаймыз депті. Ауыр сырқатқа Итиана 1,5 жасында душар болған. Қазіргі жағдай жанына батқананы отандық емханалардан еш көмек болмай отыр дейді. Сондықтан да 10 жылдан бері Қытайдың дәрігерлеріне бағынышты. Әр жылы оған 2-3 миллион теңге қаражат жұмсайды. Тіпті анасы қызының 8 жасында өз баспанасын сатып 68 мың ақш долларына ота жасатыпты. Харбинге барғанымызда біз 2 ай жаттық. Ондағы медицинаның көмегін мен үйде көрсете алмаймын. Маманның аты маман. ДЦП ауруынан зардап шеккен қыз 11 жыл өмірінде 35 рет ем қабылдаған. Нәтижесінде сауықпа сырқатына қарсы шипа табылып, қол аяғы қимылдай бастапты. Шетел дәрігерлеріне үміт артқананы келесі еміне 1,5 миллион теңгені іздеп тал. Қаладағы қайырымды жандардан баласының болашағы үшін көмек сұрап отыр. Үйдегі жалғыз асыраушымыз ол жолдасым. Мен жұмысқа шыға алмаймын. Өйткені қызыма көп көмек керек. Қазір бізге 1,5 миллион теңге керек болып тұр. Көмектесіңіздер, өтінемін. Итиана қазір 3-ші сыныпта. Математика пәнін жақсы көреді екен. Ақыл есінде ақау жоқ. Тек аяқ қолы жұмыс істеп, ел қатарына қосу әке шешесінің соңғы арманы. Гүлназия Мирханқызы, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қала жастары қоғамдық маңызы бар орындардың экологиялық жағдайын жақсартуға көшті. Сүбелі істі қолғалғандардың қатарында жоғарға оқу орындарының студенттер мен орта оқу орындарының оқушылар бар. Тазалық кубігінің толық көрінісі тілші бейне материалында. Аталған жарысқа үлкен дайындықпен келген команданың бірі Қарағанды мемлекеттік университет студенттерінен құралған жасақ. Жыл сайын өткізіп келе жатқан жарысқа олар биыл 2-ші рет қатысып отыр. Былтырғы кубікті иемденген олар биыл да жүлдені оңай бермейміз дейді. Біз Қарағанды мемлекеттік университеті осы жылы ұтамыз деп кемелсінемін. Қатты дайындалып келдік, дайындығымыз мықты, енді тек қана алдағы уақыт көрсетеді. Жастар арасындағы экологиялық мәдениетті қалыптастыруға бағытталған жарысқа 10 командадан шамамен 100 адам қатысты. Шараның негізгі мақсаты қаладағы экологиялық және санитарлық жағдайды жақсарту дейді ұйымдастырушылар. Турнирдің басты мақсаты жастарды өзінің экологиялық бағытта таныстырып, өздерінің білімдерін шыңдап, сол арқылы осы Қарағандық орталық паркін тазалайды. Осы 3 турдың қорытындысы бойынша жеңімпаз анықталатын болады. Жарыс 3 кезең бойынша өтті. Эковизитка бөлімде команданың киім формасы, ұрандары қаралса, екінші кезеңде экологиялық сұрақ-жауап сайысы арқылы команданың интеллектуалдық білімі пысықталды. Ал негізгі кезеңде жеңіс саябағы аумағын тазартып абаттандыру жұмыстары қаралды. Іс-шара соңында жеңімпаздарға ауыспалы кубок, дипломдар мен құнды сыйлықтар табысталды. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қараған телеарнасы. 22-ші қыркүйек тілдер мерекесіне орай түрлі мектеп ордаларында іс-шаралар өткізіп жатыр. Абай қаласындағы нөмірі 39-ші мектеп гимназиясы айтулы мерекені қазақтың бас ақыны Абайдың 170 жылдығына орайластырды. Толығырақ тілші бейне материалында. Шын хакім сөзің асыл баға жетпес.
Бір сөзің мың жыл жүрсе дәмі кетпес. Қарадан хәкім болған, хәкім болған сендей жанды. Дүние қолын жайып енді кетпес. Қазақтың жол көрсетер темір қазығын айналған Абайдың бұл өлеңін Айзере Қуанышбекова жатқа оқып, алда өткел тұрған шараға дайындық барысында жас балғынның емірен оқыған жырын жұртшылық жылы қабылдады. Бізде Абай Құнанбаевтың, Абай Құнанбаевтың 170 жылы болып жатыр. Соған арналған мерекелік концерт болып жатыр. Бұл концертке мен тақпағымды дайындадым. Іс-шараға арнайы келген Қарағанды мемлекеттік университетінің профессорлары ақын туралы бір үзік сыр шертті. Ал Сәкен Сейфуллин атындағы театр әртістері оның шығармаларын негізге алып, сахналық қойылым көрсетті. Дүние арман биік тұрған кезде біліммен, иманыммен естпеймізді. Тілді оқуда тілге деген құмарлығын арттыруға үлкен қызмет жасайды деген ойдамыз. Жалпы енді мектебімізде мынау абайтану курсы жүреді. Балаларымыз Абайдың шығармаларымен, оның өмірбаянымен терең танысуда. Сосындай біз мектебімізде үлкен жұмыстар жүріп жатыр. Оның ішінде міне Абайдың 170 жылдығына арнап ай сайын қойған іс-шараларымыз бар. Мектеп басшылығының сөзінше мұндай мерекелік шаралар оқу ордасында жиі өткізіледі. Тіпті мектеп табалдырған енді аттаған бүлдіршіндерге де Абай туралы сабақтар өткізілетін көрінеді. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кәрістер қауымдастығының Қарағандылық филиалы ассамблеяның 20 жылдығына және тілдер мерекесіне орай балалар фестивалін ұйымдастырды. Онда облыстағы кәріс ұлтының балаларына қазақ елінің құндылықтары мен кәріс халқының мәдениеті, тілі, дәстүрі насихатталды. Аталмыш шараға 2-7 сыныптар аралығындағы оқушылар қатысты. Фестиваль жылдағы дәстүрге айналған мерекелік шараға 60-қа тарта кәріс ұлтынан құралған мектеп оқушылары қамтылды. Лилия Цой фестивальға бұған дейін де қатысқан, енді баласын алып келіпті. Лилияның айтуынша кәрістер қайда жүрсе де ұлттық дәстүрін қатты құрметтейді. Бұл шара аясында да балалардың танымдық деңгейі көтеріледі, ұлттық ой-өрісі кеңейеді. Біз әрдайым жас жұбайлардың тойын ұлттық үлгіде тойлаймыз. Ата-аналарымыздың 60 жасқа толған Хандабек мерейтойын да атап өтеміз. Отбасымызда барлық дәстүрлі мерекелерді атаусыз қалдырмаймыз. Кәрістер қауымдастығы филиалы фестивальді білім басқармасымен бірлесе отырып өткізді. Жиналғандарға осы халықтың жылдар бойы қалыптасқан салт-дәстүрі, тілдік мәнері, жазу нақыштары көрсетіліп, түсіндірілді. Сондай-ақ балалар тәтті дәмді ұлттық тағамдардан дәм татып, ұлттық ойындар ойнады. Это приобщение корейских наших детей. Кәрістің біздің балалар екі елдің арасындағы тығыз байланысты нығайтып, Қазақстан мәдениетімен, кәріс мәдениетімен танысты. Фестиваль аясында ел ішіндегі татулық, ынтымақты арттыру көзделді. Шараны ұйымдастырушылардың айтуынша, кәрістерді қазақтар қиын күндері қамқорлығына алды. Осы уақытқа дейін екі халықты араласып, тату өмір сүріп келеді. Енді болашақта да екі халықтың мәдениеті мен тілін, дәстүрін кәріс балалары оқып үйреніп, мемлекетімізге қызмет етпек. Жаңабек Нарф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Менің таңғажайып әлемін байқау көрмесі өз мәресіне жетті. Облыс бойынша тұңғыш рет өткізілген бұл шараға 200-ден астам әртүрлі жастағы балалар мен жасөспірімдер қатысқан. Бөлме өсімдіктерін әсемдеудегі түрлі шығармашылық жұмыстар 4 бағыт бойынша жүргізілді. Аталмыш сайыс оқушыларының жас ерекшеліктеріне сәйкес 4 номинация бойынша өткізіліп отыр. 2 жыл қатарынан үйірме жұмысына үзбей қатысқан кішкентай Аружан бүгін үлкен додада өз тұстастарымен бағын сынап көрмек. Көпшілік тікенек деп қарайтын кактусты Аружан көркем өсімдік деп бағалайды. Мен бұл үйірмеге қатысып жүрген себебі үй бөлмелерін өте қатты жақсы көремін. Кактустарға дайын екен. Облыстық білім басқармасының қолдауымен өткен шараға бірнеше жұмыстар тапсырылған. Аймақ бойынша өткізетіндіктен оларға қойылатын талап та жоғары. Мәселен, гүлдердің дизайндық безендірілуі, шығармашылық жұмыстар мен олардың орындау кезіндегі көркемөнер эстетикалық деңгейі де барлық талаптарға сай болуы қажет. Оқушылардың қатысуы үйірмеге жалпы қызығушылықтары өте жоғары деңгейде. Соның дәлелі бүгінгі облыстық конкурс, менің ғажайып әлемім конкурсына қатысушыларды көріп отырсыздар. Екі кезеңнен тұратын сайыс қорытындысы бойынша 100-ден жүйрік 1000-нан тұлпар шыққандарға марапаттамалар мен түрлі сыйлықтар табыс етілді. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Шармашлық эссе байқауы қаламыздағы оқу орындар оқушыларының басын қосты. Олы женісті жүрегімізде сақтай ғатты тақырыпты өткен байқау қорытындылары Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде анықталып, жарыс жеңімпаздарына дипломдар мен бағалы сыйлықтар табысталды. Тұңғыш президент тәлім алған оқу ордасында өткен эссе қорытындысы бойынша жүлделі орынға ие болған оқушының бірі Айзада Кисенхан. Мектеп оқушысы эссе жазу барысында тыңғылықты дайындалдым дейді. Шығарманы жазу кезінде өлең өрбіткен өрелі қыз ұлы жеңістің оңай келмегенін айтып, оның ата-бабаның ұрпаққа деген аманаты дейді. Бұл шығармада маған оңай тимеді. Ол әрине ұлы жеңіс әркімнің жүрегінде. Ол оны біз онымыз мәңгі жүрегімізде сақтаймыз. Ол біздің ата-бабаларымыздың бізге алып берген мұрасы. Ал медициналық университеттің екінші курс студенті Гаухар Сандибекова бұл байқауға қатысуға бір себептің барын айтады. Атасының Ұлы Отан соғысының ардагері екенін айтқан ол, жарысқа оның сіңірген еңбегін жаңғырту мақсатымен қатысып отыр. Сайысқа қатысу ол өзім үшін үлкен қуаныш болып саналады. Себебі менің атам өз соғысқа қатысқан ардагер, соғыс ардагері, мен сол атам үшін мақтанамын. Арнайы құрылған комиссия мүшелері ұсынылған эсселерді үш топ бойынша саралады. Бірінші топта мектеп оқушыларының туындылары, екінші топта колледжде оқитын студенттердің жұмыстары қаралды. Ал үшінші топ бойынша жоғарғы оқу орны студенттері шығармалары іріктелді. Қарағанды қаласы ішкі саясат бөлімі жастармен жұмыс жөніндегі орталықтың ұйымдастыруымен өткен байқауға оқу орындарының 100-ден аса тәлім алушылар қатысты. Шараны өткізудегі мақсат жастар арасындағы патриоттық сезімді арттыру, жастардың шығармашылық әлеуетін еселеу үшін жағдай жасау. Комиссия шешім бойынша эсселер қалалық және облыстық баспаханаларда кітап болып басып шығарылатын болады. Нұрлат Қонысбай, Олжас Қаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылықтар ұялы телефон байланысындағы WhatsApp қызмет арқылы жерлесіміз Геннадий Головкинге дауыс беруде. Әлеуметтік желілерде пайда болған жазбалар ғаламторға сілтеме жасай отырып, 3G жеңімпазына өз дауыстарын беруді сұрайды. Бүгін бұрынға жүргізілген мониторингте The Ring нұсқасы бойынша Головкин үздік әлем боксер ретінде көш бастап тұрған. Оны қолдау туралы әлеуметтік желілердегі жазбалар бұрында болған. Қысқаша, SMS мәтіні мынадай: егерде сіз Геннадийді қолдайтын болсаңыз және оның істеріне құрметпен қарасаңыз, бұл хабарламаны құр жібермеңіз. Келіңіздер, барлығымыз бірлесіп оған дауыс берейік. Одан әрі қарай мәтін соңында ғаламтор сайтының сілтемесі көрсетілген. Осындай қолдау акциясын бокс федерациясы ойлап тапқан секілді, себебі бүкіл әлемдік рейтингте боксшымызды басшылық осылайша қолдап отыр. Еске сала кетейік, әзірге қазақстандық былғары қолғап шебері Владимир Кличко, Сергей Ковалев, Мэнни Пакьяоны секілді атақты боксшылардың өзін басып озып 66 000 дауыс жинаған. Ал аталған басқа боксшылар өзара 1-2% дауысты бөлісуде. Геннадий Головкин өзінің кезекті 3G жұдырықтасуын 17 қазан күні Нью-Йорк қаласында өткізеді. Оның қарсыласы канадалық Дэвид Лемье болмақ. Кәсіби рингте жерлесіміз 33 кездесудің 33-үнде де жеңіске жеткен, оның 30-ы қарсыластары үшін нокаутпен аяқталған. Америкада 3 жыл, Германияда, Америкада 4 жыл, Германияда бірінші бастаған. Енді үлкен дәрежеге шықты Гена. Енді сапернигі мақта Дэвид Лемье деген Канададан боксері. Енді прогнозымыз, біз Генаға доверяем. 42-тің 24-ті мен 26-ті аралығында Құрбан айт мерекесін атап өтуге байланысты мал сою орындары белгіленді. Қала әкімдігінің шешімімен Гоголь көшесі 23-2 Арай Кезет кәсіпорнында және Көкпекті ауылы Заречная 1 көшесінде Алтынсайлы облыстық көтерме коммуналдық сауда базарында құрбандық шалуға рұқсат беріледі. Майқұдық елді мекеніндегі автобекеттен Алтынсайлы базарына нөмірі 71-ші автобус жүреді. Мал соятын пункттерде қажетті жабдықтар қамтылған, онда ветеринарлық, санитарлық тиісті міндеттердің барлығы ескерілетін болады. Тиісті талаптар заң аясында жүзеге асырылады. Құрметті көрермен, бүгінгі күннің түйткілді мәселелері осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықта жүздескенше.